Ассаламу алейкум. Аятул Курсидің дұрыс оқылуы және мағынасы және осы жайлы ақпаратты қысқаша біз айтатын боламыз. Дұрыс оқылуын бірге оқиық. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллаху ла илаха илля хуал хайюл qayyum yaydı anıq şarayıq. Allahu la ilaha illa huval hayyul qayyum la ta'khudhuhu мәтсила екке созамыз. Ta'khudhuhu sinatun, мынау вауға кіріп кетеді. Sinatun мұрынмен бірге береміз. Sinatun wala naum la ta'khudhuhu sinatun wala naum сәл созып тоқтаймыз осы жерде вауды. Лаху екке ма фис самавати ва ма фил ард рожуан ард лаху ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Тоқтасақ тіреміз. Ша хамзаға, өйткені соңында біз хамзаға тоқтадық қой. Сукунды хамза болады ол. Мынау фатхасы түсіп қалады. Бима ша васи'a كرسيهس السماوات والأرض. егер тоқтамайтын болсаңыздар вал-ардо деп кете бересіздер. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Енді аятул курси жайлы көбіміз мәліметтерді білеміз. Жалпы сол мәліметтің біріншісін бұл Құрандағы не? Ең ұлы аят. Яғни бізде ең ұлы сүре ол Фатиха. Уммул Құран, уммул жаңағы саба минал мәсани деген сияқты аттары бар. Ал ең ұлы аят Құрандағы осы аятул курси дейді. Өйткені пайғамбарымыздың хадисінде, Убай ибн Каабтан келген хадисте сол пайғамбарымыз одан сұрады дейді. Ең ұлы аятты білесің бе деген кезде сол Алла және оның елшісі жақсырақ біледі деп жауап қайтарады. Кейін ол кісіден қайтадан сұраған кезде осы аятул курсиді айтады. Және пайғамбарымыз оны мақтайды. Өйткені бұл аят несімен ұлы десе,
Алла, одан басқа не? Құдай жоқ. Және де ол қандай? Хай. Ол мәңгі тірі. Яғни ода ешқандай бір өлім немесе жоқ болу деген нәрсе жоқ. Және қайюм. Және де ол біреудің көмегі арқылы басқарып тұрған жоқ. Немесе оған титтейді бір нәрсе көмек беріп тұрған жоқ. Ол бәрін өзі меңгеруші. Және де енді бұның негізгі тәпсір мағыналары өте кең ғой. Қысқаша мағынасы сол. Ұлық сипаттарда одан басқа құдай жоқ екен, ол мәңгі тірі екендігін, оның сондай құдіретті екендігін айттық па, кейін мына жерде түсіндіреді. Мына қайюмды ол сондай өзі тұрушы, өзі басқарушы, оны сондай не бір қалғып кету немесе бір нәрсені ғафлет білмей қалу деген нәрсе жоқ ода. Тіпті оны не ешқандай ұйқыда да жоқ дейді. Кейін бүкіл аспан және жер оныкі. Және де оның құзырында ол егер рұқсат бермесе, онда кім шапағат ете алады? Яғни бүкіл билік ода. Ол егер біреуге шапағат етуді, мейірім етуді рұқсат бермесе, ешкімнің құқығы жоқ. Тек қана бәріне оның рұқсатымен. Және де ол өзінің құлдарының бүкіл жаратылыстың болашағында не болғандығын, яғни не болатын алдағы уақытта. Және де олардан өтіп кеткені, мысалы, яһуди мен насранилер өздерінің пайғамбары жайлы әртүрлі мәлімет тоқып айтқан кезде өздерінің қосқан әңгімелерін, Алла тағала не? Олар ешқандай да мысалы Ибрахим пайғамбар жайлы біреу яһуди, біреу насрани деп өздеріне телейді. Алла тағала не дейді? Ол яһуди де болмаған емес, насрани де болған емес. Ол бәлкім ислам ханифов дінінде болған. Яғни оны сендер білесіңдер ма? Яғни олар білмейді ғой, көрмеген ғой өткендерін. Тек қана өздеріне ойларынан тоқып жатыр, естігендерін. Ал Алла тағала не? Ол нәрсені көрген. Яғни олардың өткенін де біледі. Және Алла тағала өзі рұқсат немесе өзі үйретпеген нәрсесінен басқа нәрсені Алла жайлы ешкім біле алмайды. Ешкімнің білімі де жетпейді ол жайлы. Және оның күрсісі, яғни сондай аспан мен жерді қамтыған сондай бір өте ұлы жаратылысы аспан мен жердің бәрін қамтыған. Және де ол аспан мен жерді сақтау үшін не істейді? Бір қиналысқа немесе бір қиыншылыққа тап болмайды. Оған ештеңе емес. Оған бәрі жеңіл. Ол өте биік, бәрінен де ұлық болған, және де не? Бәрінен де ұлы деген сипат. Яғни аяттың ішіндегі бәріне Алланың ұлылығын сипаттаған сөздер. Бізде жалпы аяттар оқылуы жағынан бәрінің сауабы бірдей, бәріне Алланың сөзі. Бірақ аяттар өзінің ішінде тағы да не істейді? Дәрежеге бөлінеді. Мысалы, кәпірлер жайлы айтылған аят бар да, мысалы Фатиха сүресі бар, Таббат сүресі бар, Әбу Лахаб жайлы сүре. Екеуінің оқылуы да сауап, бірақ не мағынасы жағынан Фатиха сүресі биік. Өйткені Таббатта не Әбу Лахаб жайлы, кәпір жайлы айтылды да. Сол сияқты не аяттардың ішінде кәпірлер жайлы, залымдар жайлы айтылған аяттар бар. Бірақ не мында Алла жайлы аят айтылып тұр. Қайсысы биік? Әрине Алла жайлы айтылған аят. Және сол аяттардың ішінде ең ұлық аят осы аятул курси. Және де бұл жерде мынау хайю қойюм деген сөз байқасаңыздар, дұғаларда келеді. Қашан сен Раббыңнан дұға сұраған келсе, осы хайюл қойюм, я хай, я қойюм деген осы ұлық сипатын айтып тұрып сұра дейді. Өйткені бұл сипаттардың ішінде ұлық сипаттың бірі. Дұғаның қабыл болуына да бір көмек. Кейін бұл аятта түнде ұйықтардан алдын не істеу керек? Оқып жату керек дейді. Бұл жайлы да пайғамбарымыз Сахи Бухарида келтіреді. Абу Хурайра радиллаху анхудан айтады. Бір күні пайғамбарымыз мені зекеттен жиналған малдарға күзетші қылған еді. Сода бір екі риуаяттың біреуінде бір түнде бір кісі келіп зат ұрлап алып шығып бара жатты. Оны ұстап алдым. Ол және үйімде осындай нашар, мен бала шағам бар, аш деген сияқты әңгіме айтып кетеді. Яғни мені жіберші деп Абу Хурайраға. Сөйтіп пайғамбарымыз ертесіне одан сұрайды. Абу Хурайра, кешегі немені не істедің дейді. Тұтқынды жібере салдым деген сияқты. Сондай бір жағдайын айтқаннан кейін. Онда ол тағы келеді деп айтады. Сөйтсе екінші күні тағы келген. Тағы да сондай бір жалынышты үнмен ол тағы да кетеді.
Пайғамбарымыз не істедің оны деген кезде жібердім дейді. Пайғамбарымыз онда бүгін тағы келеді, жіберме деген сияқты. Ол үшінші күні тағы келген кезде Абу Хурайра бұл жолы жібермеймін дейді да. Ақыры жібермейтінін білгеннен кейін жаңағы тұтқын айтады, мен саған Алла онымен пайдасын беретін бір сөздерді үйретемін дейді да. Ол қандай сөз деген кезде, қашан сен оны жатардан алдын кеште оқитын болсаң, саған Алла тағала таңға дейін бір күзетші қояды. Және саған ешқандай жын шайтандар кесір кесапаты тимейді. Яғни саған жақындай алмайды. Ол сөз Алла. Мынау аятул курси. Осы сөз дейді. Аллаху ла илаха илля хуал хайюл қойюм. Ертесіне пайғамбарымыз одан Абу Хурайра радиаллаху анхудан сұрайды. Кешегі тұтқынды не істедің деген кезде, ол маған Алла онымен пайда беретін сөздерді үйретті дейді. Ол қандай сөз дегенде аятул курси дейді. Сол кезде пайғамбарымыз ол негізінде өтірікші дейді. Ол тұтқын негізінде ең өтірікші, бірақ саған үйреткен сөзі шындық дейді. Яғни саған шындықты айтты. Және де ол шайтан дейді. Кейін бұның екінші қадірі болатын болса, үшіншісі, кімде-кім әр намаздан кейін аятул курсиді оқитын болатын болса, не дейді? Оның жәннатпен арасын тек қана өлім тосады дейді. Сондықтан бұл аятул курсидің пайдасы, ұлылығы өте үлкен. Дұрыс оқылуын тағы да бір қарап, түсінбеген жерлеріңіз болса айтыңыздар, біз тағы кесіп шығарып үйрететін боламыз. Пайдалы болсын.